Бүгін Кеңес одағының батыры Садық Жақсығұловтың туғанына 100 жыл. Осыған орай Тасқалау ауданында еске алу шарасы ұйымдастырылды. Еске алу шарасына жиылған жұрт майдангердің ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Садық Жақсығұлов 18 жасында соғыс қаттанып, отан үшін от кешкен жауынгер, ұрыс даласындағы ерлік үшін Кеңес одағының батыры атағын алды. Кейін елді қалпына келтіруге белсене атсалысып, Ленин ордені және Алтын жұлдыз медаліне иеленді. Бір сөзбен айтқанда, өнегелі ғұмыр иесі. Батырдың есімін берілген мектепте өткен тағылымдық кеште Садық Жақсығұловтың жауынгерлік жолы, өмір туралы әңгіме өрбіді. Бүгінгі шара жалпы тақырып ұрпақтармен кездесу. Бұл іс-шараның мақсаты артынан қалған батыр атамыздың артынан қалған ұрпақтармен кездесу. Ол атамыз туралы тағы да көбірек білу. Біздің мектебіміз енді 2000 жылдан бастап осы кісінің есімімен аталып келеді. Бұл біздер үшін үлкен мақтаныш. Біз мектебіміздегі шәкірттерімізді осы кісінің батырлығын, қарапайымдылығын, қайсарлығын айтып тәрбиелейміз. Бұл яғни біздің ұрпағымызды ұлтшылдыққа, патриоттыққа тәрбиелейді. Екі ай бойы осы мектебімізде аудан көлемінде көптеген шаралар өтіп жатыр. Кеш барысында мектеп оқушылары патриоттық әндерді шырқап, батыр туралы өлең жолдарын оқыды. Сондай-ақ Садық Жақсығұловтың ұрпақтары әкесінің өмір туралы естеліктерімен бөлісті. Онымен жұмыстас болған жандар майдангердің адамгершілігі, өз ісіне деген жауапкершілік туралы сыр шертті. Ұйымдастырушылар жастармен кездесуге келген батырдың ұрпақтарына алғыс білдіріп, естелікке фотоальбом тарту етті. Кеш мектеп мұғалімдерінің орындауындағы әсем әнімен жалғасты. Рауан Дели, Наиль Усағалиев, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.